мысалы, Күмсай кеше байқадым, көрермендердің қолдау ерекше болып, бірнеше достарың да байланысқа шығып, отбасың, ал айта қойшы. Қайырлы күн барлықтарыңызға. Біріншіден алғысым, шексіз алғыс айтып кетейінші, құрметті көрермендерімізге, біздің Қазақстандағы тағы да, білмеймін енді, бұндай қолдауды мен күткен жоқпын, шынымен бұлай жүректеріне жетеді деп ойлаған жоқпын да, әсерлі болған екен, мен қуаныштымын, жүректеріне жеткеніне, ұнағанына, тағы да көп-көп рахмет айттым барлығы. Енді мен, білесіздер, қатты бір қолдаушыларым да жоқ, көрермендерім де, енді көбісі ұнатпайтын жағдайлар да бар. Соған қарай ойлағам, негізі, қолдау оншалықты көп болмайтын шығар деп. Бірақ енді бүгін эфир барысында толықтай білетін боламыз ғой, кім қандай нәтижеге жеткенін. Ал байқап отырсаңыздар, кемеңгермен Мейірбек жоқ, студияда барлығы жақсы ма деген сұрақ. Ал қатысушылар, жұптарыңызға жауап берсеңіздер. Кемеңгер дайындалып жатыр, жаңағы кеше айтып едік қой, конкурста жаңағы өз қолымызбен жасау керек деген. Бірақ оны үйде дайындалып келдер деген еді да, эфирға келіп емес. Негізі ол үйінде дайындалып келген, бірақ та осы жаққа келе жатқан кезде бұзылып қалды, соны дұрыстап жатыр. Бұзылып қалатындай ол көлік қоя. Байқасаңыздар, әлеуметтік желіде накруткаға байланысты көптеген әңгімелер жүріп жатыр. Сіздердің лүпіл басқан саны шамамен 10 мыңға жуық еді, кешкі уақытта. Бірақ ертесіне бәріміз қарасақ, 36 мыңға жуық дауыс. Венера ханым, енді қолдаушылары мықты ғой, бұл кісілердің мықты болған соншалықты, бір қарасаң 10 мың болып тұрады, тағы бір қарасаң 30 мың болып кетеді. Мен таңғалдым, маған да сондай қолдаушылар керек сияқты негізі. Венера ханым, мен таңертең келгеннен бері маған жазып жатыр, адамдар мына жақта қатысушыларды айтып жатыр. Мен өзім вообще кіріп қарамаппын, бізде лайк қанша болатыр, просмотр қанша болатыр деген сияқты. Кеше сол көйлектерді мен жасайын деген оймен қолым тимеді деп айта аламын. Мүлдем қараған жоқ, одан кейін бүгін айтқаннан кейін де қараған жоқпын. Бірақ бәрі айтуы бойынша накрутка жасап, сол жақта лайктың санын көбейткен сияқты. Бірақ та, Жанель, сен қолың кеше соншама тимеді, что сен бүгін таңертең келіп, барлық костюмді бүкіл визажистармен бірге жасап жүрсің. Сонда кеше не істедің, егер де көйлек дайын болмаса? Нәзік сұрағыңа рахмет. Кеше мен жасайын деген көйлектің заттарын таба алмадым, мен түнге дейін іздеген болатым. Одан кейін түнгі 1-2 шамасында мен шешімге келдім. Мен ештеңе жасай алмаймын, қолымнан дым келмей жатыр, заттарын да таба алмаймын. Сол себепті бәлкім ештеңе жасамаймын деген ойда келген болатын. Бірақ бүгін барлығы жасасай дегеннен кейін маған визажист пен хейр-стилистер және де жаңағы стилист ханым өздері көмектесіп жатыр. Барлығы жасайық дегенге байланысты ғана мен осындай іс-әрекетке көштім деп айтып отырсың ғой. Енді ол алғашқы сатыдағы тұратын жауапкершілік, ел алдындағы жауапкершілік. Сіздерге қаншама көрермен өз қолдауын білдіріп, өз қолдауын көрсетіп отыр, Жанель? Ал сіздердің осылай немқұрайлы қарағандарыңызға кім кінәлі? Сіздердің қолыңыздан түк келмеу ме, жоқ әлде көңіл-күйлеріңіздің дұрыс деңгейде болмауы ма, не кінәлі болуы мүмкін? Негізі, жасайын деген жас настроенде болған, бір жағдан таппай кеткен кейін настроениям түсе бастады, оған қоса кемеңгермен де келіспеушіліктер болып жатыр. Қандай сұрақтар, қандай мәселелер болды кемеңгермен? Кемеңгер екеуміздің мінезіміз бір-бірімізге қарама-қайшы келіп, екеуміз де қырсықпыз, қайта-қайта ұрысып қалып, вообще күнде ұрысып қалып жүрміз десек те болады. Қатысушылар, біз сіздерге айтқан едік қой, осы сайыс сіздердің барынша бірігіп, жақсы ниеттеріңізбен ынталарыңыздың қалай көрінетінін, қалай байқалатынын, осы жерде нәтижелеріңізді тамашалаймыз деген жақсы ниетіміз болды ғой. Сіздердің ұрыс керістеріңіздің септігі болу емес. Венера ханым дұрыс айтасыз. Негізі бұл сайысқа да мен ойлағанмын, негізі жұптардың арасында қарым-қатынастарын нығайту мақсатында, бір-бірін тану, көп уақыт өткізу мақсатында жаңағы қызығушылықтар бір жаққа бағытталатын шығар деген мақсатпен істелінген шығар деп. Не солай істелінген ғой, бірақ кемеңгер екеуміз мүлдем олай емес, біз былай бір-бірімізге жақындап танып емес, біз бір-бірімізден мүлдем алыстап кеттік. Енді қарапайым конкурс үшін осылай ұрсып жатқан жандар бар екен, ал қалған жұптардың жағдайы қалай? Венера ханым, негізі сендер айтып жатсыңдар ұрсып қалдық деп. Сендер ұрыспақ түгілі, біз төбелесіп те қалдық негізі, бірақ барынша жауапкершілік енді біздің мойнымызға берілгендіктен жауапкершілікті алып, не болса да жасадық, қолдан келмесе де барынша жасап айтыр, түнімен ұйықтамасақ та жасадық. Эфирға келіп, мұнда барлық адамдардан көмек сұрап болай жасаған жоқпыз. Негізінде сән сайысын үйде жасап келу берілді ғой негізінде. Бірақ мен қазір білем, біз бәрібір де үйде жасап келсек те, барынша матаны қоспасақ та бізге дауыс бермейтінін сезіп отырмын ішімнен. Қазір бәрібір де көрермендердің бір-екі жұбы бар, соларға дауыс береді. Мына жерде эфирде әділеттілік жоқ бәрібір. Дилбар, сол үшін өзіңнің публикацияңа 50 000 теңге 30 ойнатам деп қойып қойдың ба? Өйткені адамдарды ақшаға сатуға болады, сатып алуға болады. Сол енді байқадық, кімнің арасында 50 000 теңге ойнатамын, беремін дедің. Не істеу керек? Лүпіл басу керек пе сол кезде? Маған қолдаған адамдарда осы 5 күн бойы сайыс болады ғой, соның ішінде қолдап жүрген адамдардың арасынан ақшалай сыйлықтар таратқым келеді. Қалай ойлайсыздар, бұл мотивация ма, жоқ әлде отысқа жету жолдары ма? Кеше Венера ханым, мен мысалы кеше барлық нәрсеге, андай көйлекке, жыланға болсын ақшаны құрттым ғой. Енді мен ақшаны ондай нәрселерге құртқым келмейді, одан да қолдау берген адамдарға құртқым келеді. Венера ханым, мен ойлаймын, мүмкін Дилбардікі дұрыс шығар. Мен түсінемін, егер де ол мүлдем ештеңе жасамаса, тек қана ақшамен сатып жатса, ол кезде дұрыс болмайды. Бірақ та Дилбар өзі түнімен дайындалады, өзі жасайды. Просто жұмысы бекерден-бекер кеткісі келмейді. Иә, мүмкін сенікі дұрыс шығар, қараңыздар, бірақ менде де мысалы бұл жерде ақшаға сатып алады деуге болмайды. Мысалы менің де ешкімге ақшаға да сатып алмадым, қолдаушыларым да жоқ. Соның орнында да, соның өзінде де мен қазіргі кезге дейін негізі бірінші орында тұр екенмін да, лайк бойынша. Жоқ, мен айта салайын. Жанель мен кімнің Дилбарды айтамын да, негізі ол дұрыс емес. Публикациясына жаңағыдай кім көп бізге лайк басады, солардың арасынан 50 000, ол да дұрыс емес, негізі әділ емес. Иә, бірақ айта кетейінші, мысалы күмісай сіз адамдардың аяушылық сезімін тудыру арқылы осындай жинап жатырсыз ғой. Мен ойлаймын, соғыста барлық соғыста барлық шараларды қолдануға болады деп ойлаймын, бірақ накрутка жасап жатқан жоқ қой, аяушылық сезімін тудырып жатқан жоқ. Жоқ, накрутканы қыздар, біз білмейміз ғой, мүмкін Жанель мен Кемегер өздері істеп жатқан шығар. Жоқ, жоқ, мен айта салайыншы, осы жерде негізі бүкіл публикацияны мен қарап шықтым, бүкіл публикацияда негізі накрутка бар, оның барлық публикацияда бар. Рахмет, Ақкенже, логика. Ау, Аружан, жалғастыра ғой ойыңды. Аружан, мен оған келіспеймін, бүкіл постар жоқ негізі. Тексерікші, Венера ханым, тексерікші менде. Мен кеше қарап шықтым негізінде, накрутканы өтірік. Жоқ, мен кімде бар деп ойлайсың сонда, Аружан? Мүмкіндік берікші, кімсай өтініш сөзіңді жалғастыр. Бәрінде бар, бәрінде, өткен мен тексеріп шықтым, шынай аккаунтпен өтірік аккаунт. Ол қалай сол кезде, Аружан, айтшы? Мен енді нақты аттан нетпей ақ Венерасының орыстар непонятны какие-то, ше? Доктар, одним словом. Мысалы, сіздерде шамымен қанша лайк болды кеше? Бізде негізі күміса екеуміз почти бірде келатқанбыз, 100 лайкқа маған артта келатқанбыз. Сөйтіп кімдердікін қарап едім, Жанелдердікін примерно 9 болып тұрды, таза лайк болып тұрды, мен тексеріп отырдым. Кейін уже біраз уақыттан кейін қарағаннан кейін бір индустар непонятны бір бөлер қосылып. Жоқ, Аружан, бәрінде емес қой. Бұл жерде только накрутка Кемеңгер мен Жанелде ғана. Мен түсінбеймін, неменеге сіздер қатты қиналдыңдар, қолдаушыларыңа айтсаңдар, барлығын істеп береді ғой сіздерге. Иә, Ақкенже, рахмет, дұрыс айтасың, негізі накрутка істемей ақ сөйтіп айта салу керек еді. Сендер ойлайсыңдар ма, мен осындай деп, мен істеймін оны накрутканы жинап, мен сонда ұту мақсатында мен үшін ұту бірінші орында емес, мен үшін қатысып, Кемеңгер үшін маңызды ғой. Енді Кемеңгер келген кезде өзінен сұрайсыздар. Мен накрутка екенін білемін, бүкілінде накрутка, потому что ол жерде Катя, Юля дегендер қапта кеткенді, өңке сонда орыстар. Демек, жалғыз сенің публикацияңда ғана емес, өзге адамдарды сұрайсыздар бар екен. Бұл жақта көп жинаватқан адамдар, ол өздері істеген жоқ, бұны әдейі бір адам построить етіп істеп жатыр. Өйткені ол лайк арқылы бірақ балалады ғой, бірақ балалады, қолдаушылар арқылы. Негізі жеңісі келетін адам біздің қасымызға жақындап келіп, бізді нету керек, өйткені біздің балымыз олардан көбірек қой. Иә, бірақ неден комментарийлерден де байқасаңыздар болады. Комментарийлерде шынайы адамдар комментарий жазған. Мысалы, мен оқып шықтым да көбісін. Менікінде шынайы комментарийлер болған екен. Мысалы, басқаларда, кімдерде Дилбардарда, мысалы, негативный комментарийлар көп та. Негізі шынайы комментарийға қарап та шынайы комментарий деп айтқың келіп отырмады, Дилбарда негативный болса. Жоқ, шынайы еместі комментарийға қарап та білуге болады негіз деген ғой. Я неағып күмісән аяқты шырылдап отырсыз деймін да, сіздікіден накрутка екенін көрініп тұр ғой. Біз өйтіп бірінші орында өйтіп талас отқан жоқ, біз сіз ақ алыңызшы, мен бірінші орында алмай қойын, сіз алыңызшы. Енді түсінсендерші, қанша уақыттан бері бірінші рет Күмісайды адамдар қолдап жатыр. Ақ кенже қарашы, лайктардың санына сенетін адам бар ма? Мен Анна мен Батырдың осы нақты сандарға мен сенемін деген жандар қол көтерсінші. Анна мен Батырдың публикациясына қойылған лайкқа сенем. Қалғандарына ренжімеңіздерші, бәрінде накрутка бар. Білмей, мүмкін өздеріңіз седіңіздер, мүмкін қолдаушыларыңыз, бірақ ал жұптар арасында сенетіндер бар ма? Нақты сайысқа қатысып жатқан жұптар арасында сенетін. Осы лайк саны шынымен де халықтың көзқарасы біздің өнерімізге байланысты. Мен ойлаймын, Сайдыкі және де Аружандыкі негізінде шынымен де бірінші орында келе жатыр. Себебі мен де кеше бақылап отырдым. Екеуіндікі кәдімгідей келе жатыр. Кемеңгерлердікі мен көргенде басында азаққана болып отқан. Және мен айтқым келеді да, ол орынды Кемеңгер мен Жанель не істеді, егер де олар қазіргі сәтте уже ұрыс бастаса. Менің ойымша, осы жарысты сүйгендеріңізге сіздерге рахмет. Себебі бұл жарыстың арқасында біздің отношениямызды нығайтып жатырмыз да, бізге керісінше барлығы жақсы болатыр. Ал мысалы, Бану осы жарыстың кесірінен өз жігітімен айырылса, енді келесіде Кемеңгер мен Жанельден айырылып қалатыны ма деп қорқып накрутканы бар ғой, халық жаңағы қолдаушылар деп айтып отыр ғой. Солар өздері жасап жатыр да, сол кісілерге айта кетерім, негізі ондай нәрсе жасамасаңыздар жақсы болатын еді. Бұл жердегі біздің сайысқа кәдімгідей бір ауыр нәрсе жасап жатыр да, біз ертең кім ұтатынын, результатын білмей қалуымыз да мүмкін. Венера ханым, мына жерде көбісі сайысты айтып жатыр ғой, сайыс үшін ара қатынас тоқтады деген сияқты жұптықта. Негізі ол жерде бізде көп мәселе болды. Тек қана точкасы осы сайыс болды. Сайыс үшін біз ара қатынас тоқтатқан жоқпыз. Біз бір-бірімізді түсінбейтін, бір-біріміздің адамымыз болмағандықтан тоқтаттық. Бірақ сенің қойғаның шарт болды ғой, Бану. Немесе сайысқа қатысасың, немесе ара қатынас тоқтайды деп. Ол соңғы точкасы болды. Соңғы бір тамшы сондай болды да. Білмеймін. Венера хан негізінде бізде андай жеңімпазды лайк арқылы анықтау, лүпіл арқылы анықтайтын еді ғой. Соны негізінде мен олап қоямын кейде. Әділ қазы арқылы анықтасақ мүмкін әділ болар ма еді, сол кезде ешкімге ренжімейтін еді ғой деген сияқты. Өйткені бізде алдыңғы конкурстарда мына жерде әділ қазылар болған арнайы. Сол кезде білмеймін, ешкімге ренжіп болмаған еді деп. Көрермендер де емес, қатысушылар да емес, тек қана әділ қазылар болса. Ділбар, енді әділ болмады, әділ болмады дейсің, өзің мына жерге тұрып алып бір не құйрығыңды қимылдатып болды басына. Мен жігітім тұрды, жігітім тұрды. Өзің жылан алып, өзің істедің ғой, оның бәрін тек қана билеңдер, өзің қатты да билеген жоқсың. Бану, бірақ сенің біреуге мін тағатын жөнің емес қой, жаным ау. Сен просто микрофонға ұстап отыра берсең, дайындалған адамдар сөйлеп жатса, мен түсінетін едім, бірақ енді сен оған мін тағатындай, Бану жаным, сен жөн емес. Бізде жаным дайындалдық, танго биі оңай емес, қолымыздан келгенше билеп шықтық, біз биші емес, біз асып-тасып тұрған. Қыздар. Мен әділетсіз, ойбай, бірдеңе-шірдеңе деп жатқан жоқпын ғой, не үшін не қыла бересіңдер? Қыздар, кенде қара жаға билейік деп, болмайтын әзілмен кірсем, ассалаумалейкум, қалайсыздар. Мына жерде бәрі бір-біріне күндес сияқты ма, бірдеңе қойып, кіргенде жағасын алып. Еще сен дайындалмағансың, азато сенің шалбарың жыртық. Ал сен дайындалмағансың, а менің жігітім бар деген сияқты да, бір кішкене арзаны, кішкентай балалар сияқты ше. Сенің тастап кеткен деген сияқты. Сондықтан білмеймін мен енді мысалы өзіңнің кеңесің қандай, достыққа шақырғың келіп отыр ма? Жоқ, мен жалпы эфирді қараған жоқпын, кіргеннен бастап мені көрдің ба, маған дауыс берші деген нелер шықты жаңағы. Иә, кім айтты? Көрдің ба деп. Мен көрген жоқпын біріншіден, екіншіден мысалы кім айтты саған маған дауыс берші деп? Білмеймін жалпы. Күмісай айтты. Күмісай? Иә. Мен маған дауыс. Стоп. Сен Муса жаман ойсамай сен дұрыстап айтып кетші. Тыңдашы. Иә. Бәрі а деп анашек андай жағаларын жыртып, ааа деп, не өтірік эмоция бересіңдер, неге? Венера ханым, кешіріңіз, айтшы жасашы, мен доканса сөйлеп жатыр, мен сөзді неғылмай, ақылдығы сияқтысың ғой, неге сүрінге қарасам. Жоқ, мен оны жақсы мағынада айтып жатырмын да, поддержка өзіміздің арамыздан, поддержка ретінде деп, мен оны жамандау мақсатын айтып жатқан жоқпын. Сен оған абыройын түсі деп ойлама, сразу микрофонды алып сендер ана біреуді мініңіз деп андайып отырды келсіңдер ше, кішкен дұрыстап тыңдап сөйтіне ақсаңдар, бәрі жақсы болады. Мұсаға айтқым келіп тұр да, Мұса сен бүгін бар, ертең жоқ. Правильный болмай қойшы, пожалуйста, я? Нақты бір жерде, осы жерде нақты отыр, сол кезде сенің кішкене ақылыңа. Сен маған қайтып өмір сүруді үйретесің ба? Мен саған өмір сүруді үйреткен жоқпын. Сен маған үйретмесек өмір жүйін, я? Бірақ сен де бізге үйретіп жатқан жоқпын. Мен сенде үйрететқан жоқпын. Сен емес, кеше келген кезде мына жерде отыратын адамбыз, біз пікір айтуға қақымыз бар деп. Мен пікір айтуға қақымыз бар. Ардай дайында бокалға қастырып әкеліп қойған сияқты, біреу төбесіне, біреу аяғынан жеп. Енді бүгін эфир барысында білетін боламыз ғой. Мұсаның кімге дауыс беретінін, себебі бүгін тағы да екінші сайысымыз болады, құрметті көрермен. Сән сайысы жұптар арасындағы қандай қиындықтар орын алды, неге Мейірбек пен Кемеңгер қазіргі таңда студияда жоқ деген сұрақтардың барлығын жауабын алдағы уақытта міндетті түрде алатын боласыздар. Ал қазір өте актуалды тақырыптардың бірі ол сіздердің араларыңызда отыратын қатысушыларыңыз, сүйікті достарыңыз шығар бәлкім, кім туралы әңгіме болуы мүмкін? Бота, микрофонға айтшы айтқаныңды. Райымбек пен біздің сүйікті досымыз Райымбек. Жаным, біз сені сағынып кеттік, брат. Сағынып кеткеніміз рас қой, бірақ Райымбек сағынды ма деген сұрақ қой. Өткені анасының жағдайынан байланысты шұғыл түрде оралға баруым керек деді, бірақ оралда жүрмеген сияқты, анасы ауырып жатыр ма деген сұрақтарымыз бар ғой біздің. Мазалап жатыр кәдімгідей, сондықтан бұл сұрақтың жауабын үміткері Мадинадан сұрасақ, себебі ел алдындағы жауапкершілік бар, жұптық өмір бар дегенде. Дайынбыз ба қарсы алуға? Керемет. Мадина, келе қойыңыз. Сәместер, күндеріңіз қалай? Өте әдем болып тұрсыз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жалғыз отырғанына. Сол сұрақ бізді де мазалауда. Неге жалғызсыз? Мен де ұқпай. Мен ойлаған перде ашылған кезде Райымбекте отырама, тосын сыйлай ма деп алдындағы жағдай сияқты. Енді бізге қарағанда сіз жиі сөйлесетін секілдісі ғой жұбыңызбен. Әрдайым байланыстасы, әлеуметтік желіде де көріп жүреміз. Не жаңалық болып жатыр? Мамасы ауырып, оралға кет қалды ғой алдында. Асылы аптаның үшіне еферде болуымыз керек еді ғой. Содан ол келмеген соң мен де жалғыз отырам ба деп келмедім. Содан артынан сіздер шақырттыңыздар ғой, келу керек, жауап бересіңдер деп. Соны келіп отырмын. Көп күттірді қой. Көп көрермендерде мынандай сұрақ болды. Райымбек анасының денсаулығын уайымдап оралға кеткен кезде екеулеріңіздің бірге түскен видеоларыңыз әлеуметтік желіде таралды, Алматы қаласы ма дегенде кәдімгідей көп көрермендер сұрақ қойды. Сол сұрақты сізге жолдаймын. Қалай? Сіздердің бірге түскен видеоларыңызға байланысты. Біз жексенбі күні, ең соңғы рет алдыңғы жексенбі күні, яғни аптаның 7-сі күні бірге болдық. Сол кезде бірге болып, видео тартып бол, соң ол үйіне кетті. Үйіне кетпеді, косницасына кет қалды, жатаққа кетті. Содан маған ертесі сенбі күні бірге болған шығармыз, тек сенбі күні ол ұшып кетті. Сондай болды. Сонымен мен сенбі күні кеште маған звондады, мамам ауырып жатыр, мен Оралға қайтуым керек, ұшақ билетін алып қойдым деді. Онда барып келдім, онда мен де үйіме барып келейін деп кетіп қалдым. Содан кеткенде жексенбіге кеттім, бізге дүйсенбіге шығасыңдар деп артынан келе алмайтын болсам қайтадан сәрсенбіге өзгертті, сәрсенбігін күтіп жүрдім. Содан Райымбек және келе алмаймын, мамамның несі түскен жоқ, әлі жақсы болмады деді. Сөне барып, онда бопты, мен де тосып тұрам деп сол күнше, содан кеше күні, алдың күні келдім. Қызық, сіздер алдын ала видео түсіріп алдыңыздар ма сол кезде? Жоқ, біз сенбі күні түсірген, сол күні түсірген. Сенбі күні ешқандай өзара сөйлесу болған жоқ па? Мен ертең кетемін. Жоқ, телефонда ғана болды. Алдын ала түсірген. Қайсы видеоны айтасыздар? Енді сіздердің болашақ кәсіптеріңізге байланысты, дөңгелетеді. Оның алдында түсіріп тастаған ғой. Ал енді ол жоспарларыңыз не болды? Ол жоспарларымыз, енді мамасы ауырып жатқан соң, әрине әрқандай адам мамасын талдайды, сөйім Оралға кетіп қалды. Бірақ менің білуім бойынша, қазір ол Оралда емес қой, Ұқпаймын қайда екен. Оралдамын деді ғой. Қайда болу мүмкін? Дубайға барам деп жатқан сол жоспармен. Мен жібермедім. Қызық, Мадина, сіздер енді жұпсыздар ғой, күнделікті байланыста емес сіздер ме? Байланыстамыз, бірақ маған айтқанда мамам жандамын, Дубайға даярлық қып жатырмыз, барамыз деген сияқты сөздерді ғана айтты. Қашан барады, қалай барады мен ұқпаймын. анасы ауырып жатыр, сол кезде анасымен бірге Дубайға бара ма сонда? Иә. Олар бастапқы кезде жоспарлап қойыпты ғой бұны. Түсінікті ғой енді, ауырып жатыр ғой ол. Мен ұқпадым ғой. Ол қалай енді? Сұрамадыңыз ба сіз? Сұрағанда біреудің жекесі, мамам жақсы болып келе жатыр, күннен күнге жақсы болып жатыр. Алдан ол Дубайға баратын, мен бұрыннан білем ғой. Мен сенімен бірге Джунгоға барып, одан келген соң Дубайға барам деген жоспармен жүрдік қой екеуміз. Содан мамасы тосаттан ауыр қалды, ауыр қалған соң мен Дубайға да бармайтын шығар деп ойладым. Содан кейінгі кезде бұл енді адамның айтқаны болмайды, Алланың жазғаны болады, иә? Ешкім білмейді, кім қашан сырқаттан қалатынын. Ол жағынан түсіністікпен қарадық. Райымбектің анасы сырқаттанып жатыр дегенде, әрине, біз жобаны да екінші планға асырып қойып, Райымбекті жіберген едік. Бірақ дей келе, анасы ауырып жатып, бірден Дубайдан шықса, демек ауырмады деген сөзге келмей ме? Жоқ, ұқпадым. Маған көрген, оны анасын өтіріктен ауырды деп айтпайтын жар, кім анасын өтірік сылтаулатуға келмейді ғой, мен бірақ онысына сенім, ауырғаны рас. Енді артынан жақсы болып келе жатыр. Ал енді сіз жұбы ретінде сұрадыңыз ба? Енді Райымбек түсінемін, алдын ала алып қойған билеттерің бар, бірақ форс-мажор деген жағдайлар бар ғой, әр келісім шартта толтыру мүмкін, форс-мажор. Ол адамның денсаулығы, мысалы. Және сол Дубайдың ақшасын қайтарып, ананың денсаулығын қайтарып, енді Алматыға келіп, өз жоспарларымызды жасайық, студиядағы таныстығымызды өрбітейік, біз жұппыз ғой деген сұрақтарды қойдыңыз ба? Қоймадым. Неге? Енді мамам ауырып жатыр. Енді Дубайдағы демалыспен сіздің осы ел алдында таныстықтарыңызды бір сатыға қою мүмкін емес шығар, ел алдындағы жауапкершілік емес. Қайда қалды сол кезде? Енді қолдаушыларым деп айтасыздар, бірақ неге осылай болады? Неге қолдаушыларға немқұрайлық бар? Райымбек тарапынан сізге ешқандай мініміз жоқ. Неге сізден сұрап отырмын енді? Жұбысызсыз, сіз бізге қарағанда жиірек байланыстасыз, тығыз байланыстас, өзара тек қана арақатынас емес, өзара және жұмыс мәселелері де талқыланып жатыр, білуім бойынша. Серіктестікке байланысты. Мен біреудің жеке тұрмысына кіріп алғым келмейді, өйткені мен онымен үйленіп алмадым, дұрыс па? Сұрадым, мамаң қалай болды, күнде сұрап тұрам, өзі білет, күнде мамаң жақсы болып қалды ма, жақсы болып қалды ма, мен де оралуын тіледім, менімен бірге қашан Джунгоға барады, мен Гуанчжоға кеткелі жатқам, соны күнде айтып қоям, пәлен күні кетемін, онда мен эфирге шықпай кете берем ба деген сияқты сұрақтарды өзіне тастадым, сөйтсем, онда жұмысыңа бара бер деген сияқты, мен сіз эфирде шығуыңның қажет жоқ деген сияқты сөзді айтты, сөніңген бар. Сонда екен деп мен ойқа кеткен соң, мен оған вишат ашып бергем ғой, мен сіздермен хабарласа алмаймын. Содан мен редактор айтыр маған бірнәрсе деп хабарласып, соңғы маған келу керек деген соң, ан жаққа кеткелі жатқан сымды қайыр қойып келіп отырмын, келіп сіздерге қалғалдында жауап берейін деп келіп отырмын. Мадина, сізге сұрақ қойғым келіп тұр да, мысалы, алдында сіз айттыңыз ғой, Райымбекке Қытайға алып кеткім келеді, менімен бірге жүр. Өскен жерімді көрсетем деп, сол кезде Райымбек айтты, менің ақшам жоқ деген сияқты, егер де билетті алып берсең, барам деген сияқты. Бірақ өзі Дубайға кетіп бара жатыр, сізде андай күдік пайда болмады ма? Мен емес, менің ақшам қажет болды ол жігітке деген. Ділбардың сұрағының жауабы міндетті түрде жарнамадан кейін болады, және Райымбектің жауапкершілігі қайда қалды? Жұптық өмірдің болашағы қандай болмақ? Мадина неге жалғыз? Райымбек қайда? Барлығы жарнамадан кейін. Ортада Мадина, Райымбек жоқ, не істейміз деген сұрақ? Венера ханым, Мадина, сұрақ қойып кетсем болады ма? Әрине болады. Мен сұрағым Мадинаға емес, Мадина қош келдіңіз, әдемі болып тұрсыз. Мен сұрағым Марьямға. Осы жерде қанша Райымға пікір айтқан кезде Райымды әулие қып шығарып, мына жақта қорғап, барынша тырысып жүрді ғой. Сол сұрағым келеді, досың қайда? Досым Дубайда. Я Венера ханым, ешқандай жауапкершілік жоқ болып қалды ма сонда? Менің ол досым, мен оны Райымбекті қорғаймын, бірақтан менің түсінгенім бойынша енді көп хабарға шықпадық, бірақ анасы ауырып жатыр, және де барлығымыз ата-анамызды бірінші орынға қоямыз ғой, және де Райымбектің әлемді аралаймын деген арманы бар ғой, и анамды да солай әлемді аралатам деген ниетте Дубайға билет алған ал менің ойымша, мен мысалы енді 5-ші маусымның тұрақты көрермені болғанмын деп өзімді айта алам. Сол кезде Райымбек ортада болған кезде соңғы рет жобадан бір басқа ұлттың қызымен шығып кеткен болатын, ұйғыр ұлтының ба қызымен шығып кеткен болатын. И менің түсінігім бойынша, ол оған жобадан шығу үшін обязательно қасында қыз керек па, сондай болатын сияқты. И мысалы, әсіресе басқа ұлттың қыздары деп айтайыншы, сіз келдіңіз, мысалы, и Райым жоқ болып кетті, мен сізге айтқым келеді да. Райымнан үміттенбей қойыңыз, сіз бәлкім Райымның бір құралы болып қалған шығарсыз, шығып кетті, сізді пайдаланды, дальше үміттеніп отырмауыңызды мен сізден сұраймын, өз-өзіңізді сыйлаңыз. Я біз бұна жақта ойлап едік, Мадина Райымды қолданып жүрма десек, бұл жақта керісінше болды да, енді Райым Мадинаны қолданып, бір қарасақ Оралда емес, Дубайда шығып жатыр мына жақта. Вообще түсінбейміз, неге алдап осында бізді кет қалғанын? Мадина, қараңызшы, мен түсінбедім. Нақты Райымбек қазіргі таңда қайда? Байланысқа шығып сұрағанда не деп еді? Қазір мен Оралдамын деп айтқан, мен сенбей бағана жарнама арасында және де хабарластым. Я Оралдам, мамамның жанындамын дейді. Ал стористағыларың қандай жағдай дегенде, ол бұрынғы Стамбул дей ма, сондай жердегі стористар болатын дейді. Ол бұрынғы сторис демек? Иә. Ал қазір Оралдамын дейді? Я Оралдамын дейді. Біз енді күдікпен неге қарап жатыр десеңіз, және қатты таңғалмаңыз деп айтқым келеді. Райымбекпен байланысқа шыға алмай жатырмыз. Райымбек бір хат жазды. Өздеріңіз оңынан шешерсіздер деп, кешірім сұраймын деп, анам ғой деп жазған еді бізге. Содан кейін хабарлассақ, байланысқа шықпайды, ашпайды, оқымайды. Жауап жазбайды. Ал сізге қазір хабарласып отыр, тұтқасын көтерді, сіз андығында. Бұл ненің белгісі болуы мүмкін? Маған деген құрметім. Өйтіп айтсам, сіздерге құрметсіз сияқты. Жоқ, мен қазір енді өйткені сторис салған кезде, мен ол бұрынғы стористар деп ойлап, өйткені Оралдан деді, мен оған сенемін, шын айтқан кезде, басын аяқ сеніп келе жатырмын ғой енді. Қандай жағдай болса да, соған сеніп келіп отыр, мамам ауырды деді. Біреу, мен де болсам, мен мамам ауырды андай деп өтірік айтпаймын. Ауырғаны рас, мамасының видеосында маған алдында жолдап берген, өстіп ауырып жатыр деп. Қалы өте мүшкіл екен, соң айттым. Мен ойладым да, онда күнде сұрайым, күнде жақсы ма, жақсы ма, ол да, я күннен күнге болады, жақсы болып келе жатыр деп. Соңғы мен қашан келесің деген сияқты сұрақтар сұрадым ғой. Сонда мен бара алмай қалуымда мүмкін деген сияқты сұрақтар маған сөздер тастады. Соң ойладым, онда сен келмесең екеуміздің таныстығымыз тоқтаймай тоқтады деген сөз ба деп сөйтіп айттым. Онда сырттай жалғастырсақ болады деген сияқты маған ұсыныстар жасады ғой, сөйдім бар. Райымбек айтты ма? Сондай болады деген сияқты идеяларды берген, сөйдім бар. Ойладым, сонымен ондай болса, сондай мен ұқпаймын ғой, мен бір болайық бағдарламасын бұрыннан ұқпаймын. Рас сондай бола ма деп мен де келмедім. Мен айта кетсем бола ма? Мен айтып алайыншы бірақ қылым. Содан келмедім, келмеген соң, сіздер хабарласып келу керек, жауап беру керек десе, мен де айттым, мен барайын, жауап беруім керек, мен жауапкершіліктемін ғой, сен кел алмасаң, мен барайын деп сөйтіп айтып, соның келіп отырмын. Содан стористарына андай видеолар салды, сіздер айтып отырса, сіздар ғой, Дубайда ма, андай ма, мындай ма деп ұқпаймын, маған қазір айтқанда да мен мамамның жанындамын деп айт. Өңіне осыдан 2 күн бұрын екеуміз бір-біріміздің бетімізді көретін қып сөйлескем, сол кезде де үйінде отырған болатын. Венера ханым, мен Мадинаға сұрақ қойып өтсем болады ма? Енді бәріміз Райымбектің сторисінен көріп жатырмыз ғой, дүниесін бүкілін сатып жатыр да, жаңа столдарын деген сияқты, сіз ойламайсыз ба, бір күні сізді де сатып кетеді деп? Жанел ол уже сатып кетті. Және де сізге сұрағым бар да, сізге әрендейінде көңіл бөліп жүрген жігіт солай сізге жақсы қарайды деп, түзу көзбен қарайды деп ойлайсыз ба өзіңіз? Мадинаға айтайыншы, менің ойымша ол уже сатып кетті. Райымбек Мадинаны уже сатып кетті. Осы мына жақта қанша ортада. Ал неге сатып кетті деп ойлайсыздар? Енді Венера ханым, қараңызшы, шынымен де анасы ауырып жатқан шығар. Сендер білмей, сол нәрсені айта кетейінші. Сендер білмей жатып, неге Ақкенже сразу адамды жамандауға, білмеймін, ситуацияны білмейсіңдер, ешкім Райымбектің қасында болған. Енді Мариям, қара сенің досың соншалықты керемет болса, Мадина неге қазір ортада жалғыз отыр? Қайда жауапкершілік? Қайда еркектікміз? Ол деген барлық стористарында өзінің Мұса тоқтай тұр, ойымды айтып жеткізейін. Ойын айтқанда мына жақ бір сөйлеп жатыр, сен негізі үсте сөйлеп өткенесіз. Сосын деген Мұса мен сөйлеп жатырмын. Значит, сен дайын емесің. Ойын жинақтаушы. Мадинаның жалғыз өзінің. Қазір бір-бірден сөйлейікші, өтініш. Мадинаның жалғыз өзінің отыруы, бұл жерде қанша тақырып болды, қанша жерде ол өзін беспомощный, қалай айтсам екен, жертва қылып өзін көрсетті, қолдаушыларын бәрін жинап алды, содан кейін ол просто кетіп қалды. Мадина, ренжімеш, пожалуйста, бірақ жақсы жігітке лайықтысың, мынандай өмірге деген көзқарасыңмен, әдемісің, Райымбек емес. Өйткені, егер де Райымбектің бойында жауапкершілік саған деген кішкене болса сыйластық болса, ол сенің қасында отыратын еді. Деп ойлайды Ақкенже. Мұса. Мына жерде вообще құрметсіздікті мына жақ сөйлеп жатыр, үстінен сен ана мынау досың еді ғой деп ше. Әлі Райымбектің біз мән-жайын білмейміз ғой. Неге ерте шешім қабылдап, ол Дубайда жүр, үйтті-бүйтті деп неге шешім қабылдап жатыр? Сен сыйламайды, сатып кетеді деген сияқты. Бір зат сатса, значит, бір неге жетпей жатқан шығар, соның орнын толтырып, дәрі-дәрмегін алайын деп жатқан шығар, емді тиін деп жатқан шығар. Қақтан білесіңдер? Жоқ, мынандай. Бәрің отырып алып, палашып кәдімгідей де андай қып тастайсыңдар. Жоқ, ең басты екеуі сөйлесіп отыр ғой екеуі. Жоқ, тағажан мынандай нәрсе ғой, мен айтып өте салайыншы. Бір минутқа. Иә, тағажан мынандай нәрсе ғой. Жалпы қазақта жақсы сөз бар ғой, заңға бағынған құл болмайды дейді. Иә, ол Райымбек оралға сұранғанымен, бірақ стористарын қарасаң, неше түрлі ойға жаман ой салатын дүниелер салып жатыр енді. Дубайға кетіп баратырым, басқа деген сияқты. Бұл жерде Дубайға кететін болса да, редакция алқасында мына жақта бір ауыз айтатын болса, осылай мен анаммен Дубайға барайын деп едім десе, редакция алқасы жібермей қоймайды ғой. Бұл жерде одан кетіватқан бір минусы, ол оралға барам деді де, басқа пландармен өтіп кетті. Біз барлығымыз бұл жерде бір болайық жобасының қатысушысы болғаннан кейін, біз әрбір басқа қадамымызды айтуға міндеттіміз, өйткені бұл кісілер де бізге өздерінің расчеттарын жасап қояды деген секілді. Жоқ, оны түсіндің ғой, былай ғой, айтуға міндетті екенбіз деп, ана том пішіп, үйте берме, бүйтіп алып қаша берме, негізі мән жайды біліп алғандырсыз деп ойлаймын да. Ал енді ауырып жатыр екен деп Дубайға кетіп қалса, мамасына бірдеңені алып келу үшін, мүмкін мамасын апару үшін шығар. Сен де білмейсің ол нәрсе, мен де білмеймін ғой. Кішкене жақсы шақырып, пайымдап, жақсы нәрсе айтсақ, негізі дұрыс болатын сияқты. Сосын мен айта кетейін, шын айтып жатыр ғой, Райымбек сондай стористы салды деп, бірақ Райымбек анасының ауыр жатқан, қандай халде жатқан стористарын да салған болатын. Соны көргенде мен шын айтсам қатты жүрегім ауырып кеткен болатын. Ол мен ойлаймын, анасын емдету үшін бір нәрсе жасап жатыр. Нақты білмейміз, бірақ ешқайсың Райымбекпен хабарда емессің. Біреуің анаң қалай деп сұраған жоқсыңдар ғой. Неге қазір нақты топ ішуге? Сұрадық, Мариям, ол айтпам. Райымның өзімен сөйлескен болатын, бірақ қарашы, сендер айтып жатсыңдар, Дубайға емдетуге апара жатыр или дәрі-дәрмекке, бірақ редакция алқасы не үшін ол хабарласқан кезде редакция алқасының телефонын көтермейді. Бағана Венера ханым өзіңіз айттыңыз ғой, Мадина хабарласқан кезде сөйлесті, бірақ редакциямен неге сөйлеспейді? Менің мына жерде айтайын деген, редакция всегда, редакция алқасы постоянно бізге навстречу жүреді. Қандай мәселе болса да, бізді қолдауға, қорғауға, бізге көмектесуге тырысады. Бірақ енді соның бәрін бағалап отырған Райымбек бар ма осы жерде? Райымбек жоқ. Не қызына айтқан жоқ, жарайды, редакциямен сөйлесісі келмей мүмкін, бір ой өзгеріп қаған шығар, бірақ Мадинаға деген сыйластық болып, Мадинаның өзіне бір ауыз айту керек еді ғой. Енді жоқ, шын мәнінде адамның өмірінде болған жоспарлары бұзылуы мүмкін, кенеттен жағдайлар туындауы мүмкін, бірақ біз таңғалып отырғанымыз дүние, осының барлығын офлайн форматта алдын ала хабарласып шешуге болатын еді. Содан кейін бізге түсініксіз бір дүние. Анасы қатты ауырып жатып, қалай Дубайға бара алады? Жоқ әлде Райымбек жалғыз бара ма анасын тастап? Мадина қайда қалды? Бұл сұрақты неге қойып жатырмыз? Өйткені Мадина көрші көшеден емес, басқа елден келіп отыр Райымбекті таңдап. Осы студияға шығу үшін. Және әр студияға шығуы кем дегенде 2 күндік жол. Бұл жауапкершілікті қайда қалдырамыз? Жарнамадан кейін. Ал құрметті көрермен, ортада Мадина. Мадина жалғыз, жұптарының тағдыры қандай болмақ? Қазір Мадинадан да сұраймыз, қатысушылардан да. Бірақ құрметті көрермен, байқасаңыздар, қатысушылардың саны азайып қалды. Неге байланысты екенін айтатын болсақ, екінші сайысымыздың нәтижесін бірер минуттан кейін көретін боласыздар. Өте қызық болады. Нақты айтайыншы, таңғаласыздар. Ал Мадина, бұл мәселені шешуге тырысайық енді. Не істеуге болады? Сіздің ойыңыз қандай? Сіздердің барлық сұрақтарыңызға жауап бере кетейін. Біріншіден, Райымбекпен күнде хабарласып отырамыз. Одан Оралда екеніне көзім жеткені, екеуміз үйдеода да отырып көрдік, бір-біріміздің бетіміз көріп. Одан егер маған да салса, Ана мені махават талдады се, әрине мен анам тылды. Сол сияқты, мысалы, оның басына қандай қиыншылық түсіп жатыр, не болып жатыр, ішкі дүниесіне сіздер тұрмақ міне жұп болдық қой. Мен де кіргем жоқ оның ішкі дүниесіне. Әрі біз арақа алыстық, біреуміз Джунгода болсақ, енді біреуміз Оралда болып, одан мен баста ойладым, келесіса болмай ма деген сияқты. Содан Оралдан Алматыға қанша уақыт кетеді дегенді есептедім. Қарасам, ақырын пойызбен 3 күн жүресіздер ма, ал енді самолетпен болса төте баратыны бар, бірақ ол енді әзір ол анасына даулату керек тұрсыз ба, енді қаражатта да жақты ойлау керек қой, бірісі үшін деп келе салына да болмай, сондықтан да мен келіп қалғалында жауап берейін деп келіп отырмын. Оның бәріне түсіністікке қараймын, бірақ енді оның мысалы әзір біз отырып апын жерде өзі жоқ не жауап беретін дұрыс па, біз оны көміп тістап не болса бүйті сүйтті деуге келмейді. Өйткені күнде сөйлесіп отырмын, қалай сіздерге не үшін хабарласпаған, онда өздеріңіз сұрап алыңыздар, мен де оған жауап бере алмаймын. Бірақ Мадина, қараңызшы, сізге бір сұрақ қояйыншы, оның барлығын түсініп отырмыз, бірақ анадан өзінің жоспарларын биік қою бір теріс келіп отыр да бізге. Мысалы ретінде сұрақ қойыншы, ала бетін әрине арығылсын, құдай сақтасын, бірақ сіздің анаңыз қатты ауырып қалса, әрине сізде жобадағы жоспарларды тастап, анаңызға барасыз, дұрыс қой? Иә. Бірақ дәл сол сәтте мен сізге айтам, Мадина, анаң екеуің Парижге барып келіңдер, мен ақшасын төлеймін деймін. Бірақ анаңыз ауырып жатыр. Барасыз ба? Бәлкім мұндай деп ойладым, өйткені ол бастан жоспар құрып жүрді ғой, бұлар жоспар құрғанда мысалы мен барам деп біз баста ойладық қой, 3-дің 2-сі осы жерден кетіп Гуанжуға кетеміз деп ойладық, содан келесіп неге Дубайға барам деді, бірақ эфирден ұзақ уақыт айырылуға болмайды екен, сондықтан да содан ондай ойымыздағыдай болмай барамай да қалдық. Содан артынан ілешала мамасы ауырды, бармасқа болмас, мамасының жанында болды. Сонымен ойладым, мен Дубайға бара алмай қалатын шығар деп, бірақ күнде сөйлегенде айтады, құдай шүкір, жақсы қалды. Алдын ала алынған жолдама бар, бірақ ананың денсаулығы маңыздырақ деп ойлаймыз негізі. Ал енді анасы бара алатындай болса Дубайға, денсаулық мәселелері шешілсе, онда Дубай қымбат па, жоқ? Әлде сіз қымбатсыз ба? Қалай өлесіз? Мен бүйтіп ойладығам, енді Дубайға барам десе, мен бармайды деп ойладым баста, шын айтқан кезде шен бармайтын шығар, не мен бірге Гуанжуға баратын шығар деп ойладым да, не өшірге келеді деген идея болды. Соң артынан айтмаған, мамам жақсы болып қалды, баратын болдық деп. Бәлкім ол мұндай жағдай болу мүмкін, мамасы енді қанқысын ғой, олған саяхат болса адамға көңіл күй болады. Соң бастан жоспарлап қойған, мамасы енді ауырып қалды, енді бар және де мама, мен сіз жазылдыңыз, мен Дубайға бармаймын, болды мен қызыммен бірге өстіп Гуанжуға кетіп қалам десе, мамасының жүрегі және ауырып қалу мүмкін. Сондықтан ол бәлкім бүйтіп ойлаған шығар, мамамды барып көрсетіп келейін деген сияқты, мысалы саяхаттап келейін деген ойда болған шығар. Сондықтан да енді оған денсаулығын жақсарту мақсатында деп ойлап отырсыз ғой. Жоқ, негізінде ол да болуы мүмкін шығар, иә? Жоқ, жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, негізі Дубайға бару деген жоспар бұрыннан бар. Иә, ол бұрыннан бар, значит, ол ешқандай анасының ауырғанына байланысты емес қой. Жоқ, менің айтпақшы мындай ғой, мысалы, мамасы бұрына, сізде де, мысалы, менде де бір жаққа барам деп жоспарлап қоясыз, тосаттан ауырып қалам, сол себепте мен бара алмай қалдым, дұрыс па? Содан мен жазылдым, енді жазылып, ой, мен Дубайға баратын болдым, мен саяхаттайтын болдым деп адамда қуанышты сезім болады ғой. Сол кезде баласы бар, мама, мен бара алмаймын, сіз қалыңыз деп тастап кетсе, онда көңілкүй және адамды ауырту мүмкін. Жаңа айтып өткендей ғой, Мадина, әрбір осындай жолдаманы сатып алған сәтте форс-мажорлық жағдайлар болады. Денсаулыққа байланысты. Арнайы қағаз жүзінде дәлелін көрсетсеңіздер, ақшасында қайтарып береді. Сол жаңағы саяхатпен айналысатын компаниялар, ол ешбір қиындық тудырмайтын еді. Егерде адамның шынайы ниеті бастарту болатын болса. Содан кейін мен білетін болсам, қан қысымы жоғары адамдарға жалпылама ұшақпен ұшуға кеңес берілмейді. Өйткені қысым қысып жіберуі мүмкін. Қалай ойлайсыз? Бәлкім сондай шығар, ол жағын ұқпадым, зерттемедім. Дүние мен бұл жерге келіп отырғандағы шешімім, мысалы, біздің мысалы мен келген кезде ойламадым, мені ол жақта қатты Райымбектің қолдаушылары, отбасылары мені қатты жақсы көреді деп. Әрине жақсы көреді барлығы. Өйткені мысалы мен көңілсіз жағдайда салып қойсам, Райымбектің қолдаушылары ойлайды, Райымбек мені бозиқ қылды ма, не қылды ма деп. Иә. Сон бірақ онда еткен жоқ, бастан аяқ қолдап келе жатыр, күнде сөйлейді, көңілім даулап келе жатыр. Олардың бәріне мен көзім жұмбаймын. Одан және де ең бастапқы мәселе өйткені адам өзі айтты ғой алдында, көз алдымнан кетсе махаббат жоқ болып қалады. Әзіргі біздегі мәселе сонда ара ғашықтық, ғашықтығымызға әсер етіп отыр да. Сондықтан мен енді екеуміз келісіп таныстық тоқтатамыз ба деген идеяға келген болатынбыз. Содан бірақ түнде және ойландым, мысалы көңіл күйім қатты нашар болды, рас жақсы болып, өйткені екеуміз бірге жүрген кезде өте көңіл күйіміз жақсы, одан ары махаббатымыздың тереңдесуіне не қылатынбыз. Келісіп келдіңіз бе? Себебі Райымбектің сіздің ойыңызға байланысты тіпті хабары да жоқ сияқты. Өйткені сторисін де салып қойыпты ғой, Мадина өзі бір шешім шығарған сияқты деп. Мен білем, мен ойладым да, енді өзі айтып отыр ғой алдында, көз алдымнан кетсе ғашықтықта кетіп қалады деп. Онда мен өзімді алдап жүрмеймін ғой. Енді мысалы мына жігіт мені ой жақсы көреді деп, мысалы өзім чаптасып алуыма да келмейтін шығар, онда олда мені қойып беріп, мен де оны қойып берейін деген шешімге келіп өзіне айттым, осындай болды, аралық бізге әсер етті деген сияқты. Мен ойлаймын, Райымбек ақырындап тақап шешімді сіз қабылдадыңыз деп әдеге осылай ал келіп қойды. Өзі айтпайды, жауапкершілікті, барлық жауапты Мадинаға сілтеп қойды. Ақырындап намекта былай-былай, өткені естіген бойынша бұрынғы арақатынаста бұрынғы жұбымен олар кет қалған еді. Эфир сыртында сол күннен бастап олардың таныстықтары сразу тоқтап кеткен еді. Мен ойымша, бұл жұпта сезім жоқ. Неге? Себебі басында сіз сұрадыңыз ғой, Райымбек қайда деп. Сол кезде жауап берген мен білмеймін. Кейін Райымбек Дубайда жүр деп айтты. Ол жағында хабары жоқ тоже. Бірақ Райымбек Дубайда жүр деген нақты ақпарат жоқ. Себебі өзі де барам деген ақпарат бар. Иә, бірақ нақты ақпарат жоқ. Бірақ нақты осы жерде айтқан кезде Райымбек айтты, мен көз алдымнан қыз кетсе, мен уже не істеп қалам, кәдімгідей сезімім өшіп қалады деді. Дәл сөйтіп айтқаннан кейін уже қызға да бас тарту керек сияқты Райымбектен. Керек емес. Венера ханым, негізінде Райымбектің Мадина өзі шешім қабылдады дегеннен алдын бір постында бір болайық, өзі шешсін, мен қатысушы боламын ба, болмаймын ба деп. Ол бір жауапкершілікті сырып тастады өзінің басынан. Екіншісі, Мадина өзі шешім қабылдады деп екінші жауапкершілік. Үшіншісі, эфирге мүлдем жоқ. Мадина, сіз жалғыз өзіңіз, екеуіңіздің жұбыңыз үшін жауап беріп отырсыз. Қыз басыңызбен негізінде жауапкершіліктің бәрін еркек бала алу керек, менің ойымша. Сондықтан мүлдем білмеймін, Райымбектен қанша жерде мына жақта жертва позициясында отырған Райымбектен мынандай резкий нәрсе мен күткен жоқпын. Мүмкін келіп өзі жауап берген дұрыс шығар, бірақ енді Мадинаға да сезімі жоқ сияқты ғой мүлдем. Мына жаққа келу үшін де тырыспайтын сияқты ол. Мариям, қарашы, өзің енді Райымбектің жақын араласатын құрбысысың, досың, жақын, иә? Әрдайым Райымбекке өз қолдауыңды көрсетіп білдіретін едің. Ішкі сырмен, нақты семен бөлісетін еді, иә, Райымбек. Бірақ Райымбек жобаға келер алдында ант суын ішіп, осындай жағдай екінші рет орын алмайды деп айтқан еді, себебі алдыңғы маусымдарда болған еді. Бұл бір тура осындай жағдай орын алған еді. Бұл бас бостандығынан бір шектейтін мекеме емес қой, кісенде ұстап отыратын мекеме емес. Әрқайсыларыңыздың өз сөз құқықтарыңыз бар. Жобадан кетем десеңіздер, есік ашық, ешкім сылтау ойлап таппа, ешқандай. Менің ниетім кету, шығып кетсем рұқсат па десеңіздер, ешқандай да мәселе туындамайтын еді ғой. Неге өйтіп жатыр, Мариям? Бұл жерде мен енді ойлаймын, оның Райымбектің жобадан шығып кетем, осылай жасаймын деген басында ой болған жоқ. Өйткені маған айтқан, осы кетерден 2-3 күн бұрын айтқан сөзі, анам қатты ауырып жатыр, сол билет алдым, бұйырса жақсы болғанша қасында болып, сосын қайтып келсем дегендей. Өйткені ол Мадинаны жақсы көреді, маған сүйді айтатын, сөйтіп Мадинамен бұйырса сол келгеннен кейін Мадинаға айтып түсіндіріп, сондай жағдай болады дегендей бәрін маған түсіндірген болатын. Қазір мен өзім түсінбей отырмын. Енді қараш, Мариям, сенен сұрасылайықшы, Райымбек айтыпты, иә, Мадинаға ананың жағдайы жақсарды деп, иә, мысалы жақсарғаны соншалықты тіпті шетелге барып саяхаттауға да денсаулығы жетерлік екен, иә? Ал бұл жағдайда анасының денсаулығы жақсы болса, неге Мадинаға қайтып келмеске? Менің түсінгенім бойынша, анасының денсаулығы жақсарды, бірақ бір қатты эмоция болса, анасында бір қатты қуаныш немесе көңіл-күйі қатты түскен сәттер болса, тағы да сондай болады екен да, ауырып қалады екен. Сол үшін мүмкін толығымен жақсарғанын күткісі келіп тұрған шығар деп ойлаймын, енді точно білмеймін өзім. Шетелге барып. Енді шетел туралы мен жаңа әзілдеп Дубайда деп айтқам ғой, бірақ нақтысын мен оны білмедім о жағын, маған айтпады оны. Алмысы. Мен қоса кететін болсам, енді сіздер білетін, біз білетін Райымбек ондай немқұрайлы қарайтын, қолын бір сілтей салатын жігіт деп ойламаймын, негізі қаншалықты танитын болсам. Белгілі бір себептер болса, ол ашып айту керек, яғни айтпаған себеп болса, онда келіп кейін айтатын шығар. Мүмкін айтуға тұрмайтын бір тағы бір деңгейлер бар шығар, біз білмейтін мүмкін. Сондықтан қазір мен ештеңені білмей, сіздерге де кішкен сабырға шақырам. Олай даттамай-ақ қояқ. Енді анасына қатысты мәселе болғаннан кейін кішкен түсіністікпен қарасақ деген ой болып тұрды. Негізі Мариям мына жерде Райыммен бір сыбайлас сияқты да, себебі неге кететінін ешкімге айтқан жоқ деген сияқты әңгімелерді айтып отыр да. Жалпы негізі ол осы уақытқа дейін пландап жүрген нәрселер болатын болса, Дубайға бару. Ол неге қазір ондай нәрсе айтқан жоқ деп өтірік шығарып отырсыңдар? Дубайға бару, менің білуімше, ол анасының жоспары болатын. Және де Райымбектің жоспары барып, анасы жақсарғанша содан кейін қайтып келу. Және сыпайласып, бірдеңе деп айтып отырсың ғой, олжас сен, білмеймін, мен қай сөзіме сүйеніп, ойтып сыпайласып деп айтып отқанды, кішкене жала жабатының алдында ойланып сөйлесең. Жоқ, негізінде, енді барлығымыз білеміз ғой, давлениесі бар адам биік көтерілу қиын, мысалы давлениясы қысылады, қайтадан қан қысымы қысылады. Мен қазір түсінбей тұрғаным, Райым анасының толықтай жақсы болғанын Дубайда күтеді ма? Жоқ, мынандай нәрсе ғой, негізі өтірік бір ақмақтыққа салынудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Ол Дубай деген мына тұрған Шымкент емес қой, кешкісін бардыңда бір индраверге отырдыңда кетіп қаласылатын. Сен Дубайға бару үшін арнайы тур аласың, оны бір ай алдын дайындаласың деген сияқты. Ол үшін виза турлайсың, документтерін реттейсің, сосын оның жалпы енді оңай дүние емес қой, және де ол бір күнде шешілген дүниеде емес. Ол осы уақытқа дейін кәдімгі жоспарлап, планмен келе жатқан дүниеде. Сондықтан да білмеймін енді оның ойында не болған, бірақ енді Райымның түріне қарасаң, онда бір иттік жасап кететін адам емес қой, былай қарасаң. Иә, бірақ үндемегеннен үйдей бәле шығады деп бекер айтпайды ғой. Мен мысалға айтқым келіп отырды, Райымбекке қарап жаңағыдай бәрі айтып жатыр ғой, ол ондай емес деген сияқты. Ондай болмайтын болса, неғып редакциямен сөйлеспейді. Неге редакцияға хотя бы мен осындай жердемін деп хотя бір шындығын айтпайды. Қызбен ғана сөйлесіп отыр да бұл жерде. Мадина, түсініп отқан шығар, сізде осы тақырыптың барлығы көтерілгені, ол біз сізді уайымдап отырмыз. Сіздің болашақ жұптық, бәлкім отбасылық өміріңіз қандай болады. Сіз бізге сенім артып, осы алаңға танысуға келгендіктен, осы жердегі отырған қатысушыға біз жауаптымыз енді, іс-әрекеттеріне байланысты. Егер де осы күнге дейін осылай адам жасаса, жоқ болып кетсе, бізде жарайды, автоматты түрде босатамыз, жарайды, қош сау бол деп айтатын едік. Бірақ тағы да айтып өтейінші, сіздің алдында жауапкершілік болғандықтан жұптық өміріңіз енді басталғалы жатыр ғой, енді шамамен бір-екі күн бағана болды ғой, осындай жағдай орын алды. Сол себепті ниетіңіз қандай, өзіңізден сұрайықшы, әйтпесе Райымбекпен қоштасу біз үшін қиын емес. Маған қиыны, сіз қанша мәрте Қытай елінен осы 3-4 күндеп жол жүріп, осы жаққа келдіңіз, қандай жауапкершілік көрсеттіңіз? Және сізге осындай жағдаймен таныстықты тоқтатайық деп айту маған бір ыңғайсыз жағдай туындап тұр. Онда менің ойым. Сіздің ойыңыз, иә. Мен кеттім, ол жерден, эфирден. Егер артында өзінің шынайы рас махаббаты болып, мамасының істері, денсаулығы жақсы болып барырса, онда өз мен іздер, оралар дегенде нектемін. Ал енді сол аралықтарда мен эфирден кеттім, ренжімеңіздер, менде арғарай Гуанчжуға қарай өзімнің қызметіме істеп кетемін. Демек? Сіз күтесіз Райымды? Күтем демедім, енді мысалы таныстық тоқтап тұр ғой, бірақ таныстық тоқтағанын ешкім айтып отқан жоқ. Сіздер айттыңыздар, бәлкім біз сондай шешімге келдік, бірақ түсініксіз, хабарластық дегендей. Арада мысалы өте аралық бізге әсер етіп тұр ғой. Одан мысалы шынайы, егер шын жүрек болса, мысалы екемізге артына мысалы айырылып кеткен адамдар қайтадан қосылып жатыр ғой, сол сияқты жағдай ғой, мысалы ол келеді. егер мен кеттім, болды, мен осы эфирден кеттім, мен енді мысалы Райымбекке ойбай мен сен үшін келем демеймін, ренжімеңіздер. Ал ер азамат, ел алдындағы алған, Мадина қараңызшы, ер азамат ел алдындағы алған жауапкершілікті ел алдында жауап беру керек деп ойламайсыз ба? Сол сізді қолдап жүрген қолдаушыларыңыздың алдында жауап беру қалаймын? Демек? Сол үшін келіп, өзі кейін жауап беретін шығар, бірақ мен кеттім, келмеймін. Мадина, ол келсе де сіз келмейсіз. Ойландыңыз. Қай күндері келетіні белгісіз ғой. Мен енді мысалы мен де айта алмаймын оны. Сол мысалы менің айтпақшы ойым, ол сіздің қолыңыздағы дүние шығар. Үндеуіңізді жіберсеңіз, айтсаңыз, бәлкім уақыт мерзімін қойсаңыз, шарт ретінде қойсаңыз, жігіт тез арада іс-әрекетке көшетін шығар. Онда сіздер қалай шешім қабылдайсыз? Менің айтпақшы ойым, егер мамасы рас жазылып үйтсе, эфирге келіп, жалғастырамыз, не тоқтатамыз деген жауапты беретін шығар. Бірақ мен кеттім, енді келмеймін. Жоқ, Мадина, сол үшін сіз қазір Райымға айтсаңыз болады, тікелей эфир арқылы. Мысалға, Райым, мен сені 3 күн или 2 күн күтемін. 2 күннің ішінде келіп сен нақты жауабыңды айтпасаң, жоқ, ақкенже, оның көндірудің де қажеті жоқ шығар, иә? Түсінгенім бойынша, Мадина, сізде ішкі жауабыңыз бар, иә? Іштей таныстық, сыртта жалғассын деген ниетіңіз, иә? Егерде Райымбек қаласа. Қаламаса жарайды, онда мен өз жұмыстармен кете берем деген сөзіңіз бе? Таныстық жалғасқанда, мысалы, айтып отырмыз ғой, екеміз біреуміз ана жақта, біреуміз мұн жақта сияқты болып қалдық та. Мадина, енді сіз Алматыға ақыры келіп жүрсіз, Оралға барсаң шында? Неге барам? Енді ол бара алмаймын ғой. Жоқ, енді ол неге барып керек ол, Мадина, мен түсінбей отырмын да. Ол Қытайдан келу. Мадина келіп тұр ғой, осы бір болайыққа ол үлкен бір қадам деп ойлаймын мен, мысалы, қыз тарапынан. Жігіт болса, ол осы жаққа келіп Мадинаға айту керек. Мен жоқ, негіз мына жерде Мадинаның айтып отқан сөзі өте күшті да, я бір минут күте тұрмын да, өтініш. Енді Мадина айтып жатыр ғой, мен енді Гуанчжоуға кетем, енді келмеймін деп. Енді Мадинаның қазір жеткізе алмай жатқан бір сөзі бар да, енді Райым келгенімен де мен келмеймін деп отыр да. Енді бұл жерде жігіттің нағыз қадамы болады. Райымбек бүкіл күш-жігерін жинайды да, Мадина үшін Гуанчжоуға барады. Мадина сол қадамды ғана күтіп отыр. Егер шынымен шынайы Райымда жақсы көретін сезім болса, онда Гуанчжоуда күтеді. Жоқ, Мадина мен жайық, оны сіздер қазір айтқан сайын Мадинаның ойын өзгертуге тырысып отқандай болып отырық. Бетекші, әр адам өз болашағы, өз махаббаты үшін өзі шешім шығару керек. Мадина, менің ойымша, біз өз міндетімізді барынша орындадық, сіздің алдыңыздағы. Нәтижесі осындай болғаны үшін кішкене менің көңіліме симай тұр, бірақ сізге жақсы болса, онда маған да жақсы. Яғни бір-біріңізбен таныстыңыздар, табыстыңыздар, көңілдеріңіз жарасты, енді Райымбек үшін қымбат болса, бұл арақатынас демек сыртта жалғасады. Қымбат болмаса, онда өкінішке орай. Осымен тоқтайды деген сөз. Өкінішті бұндай жауап болғаны, сіздердің тойларыңызды көреміз деген арманымыз болған еді, бірақ енді өмір ғой. Ендеше таныстық тоқтайды. Ресми түрде, эфирде, бірақ өмірде жалғасуы мүмкін, оның барлығы Райымбектің қолында. Және Райымбек осы сәттен бастап жоба қатысушысы емес. Рахмет, Мадина, жауапкершілігіңізге, жауапкершілік танытып келгеніңізге көп-көп. Жауап бергеніңізге көптеген сұрақтар жиналып қалып еді біздің тараптан. Сәттілік тілейміз, тек қана жақсы күндерде кездескенше деп айтқымыз келеді. Сіздерге де рахмет. Мен ең соңғы сөзімді айта кетейін. Әрине. Барлықтарыңызға рахмет. Мен сіздерге осы жерге бір түрлі мейір-махаббат болып қалған. Қолдаушылар Оралдағы болсын, Алматыдағы болсын, жер-жердегі болсын, Қытайдағы болсын. Барлығы қатты ұнатып, барлығы бізді қолдап отырды. Барлығына мен бұлай болады деп, мен бұндай күткем жоқ, мен келген кезде. Мен бұндай емес, мен осындай ел мені қатты жақсы көріп кетеді, осындай болады деген ондай ниетте келгем жоқ, бірақ өте жақсы, барлығы қолдап қуаттап, жаман сөз айтқан жоқ, бәрі сендер жақсысыңдар деген сияқты сөздерді айтты. Рахмет сіздерге, үмітсіздендіріп қойдым, бірақ тағдыр қосса қандай болмасын артынан қосылып кетуіміз мүмкін, қоспаса онда осымен шешім болады. Дос болып қалсам да разымын. Райымбекке де рахмет айтамын, естіп отырған шығарсың, бастан аяқ қолдап қуаттап келе жатсың. Саған деген махаббатым күннен күнге тереңдеп кеткен, бірақ өзіңді айтып отырсың, эфирде емес көз алдымнан кетсе, менің саған мысалы ұмытып кетем деген сияқты. Сондықтан мен қыз бала болған соң мен кейінімді ойласуым керек. Рас айтасыздар, мен оған шаптасып алма болмайды. Рас, ұл бала сүйгенін алады, қыз бала өзінің атқанына тиеді деген рас екен. Сондықтан егер шынайы артынан ғашықтық, махаббат болса, ол келеді деп ойлаймын. Рахмет, барлықтарыңызға рахмет, Райымбекке рахмет, Райымбектің отбасыларына рахмет, барлықтарыңызға рахмет. Көп-көп рахмет, Мадина, сізге де. Жақсы күндерде кездескенше. Осымен таныстық тоқтады. Райымбек жоба қатысушысы емес, ал қазір, құрметті көрермен, жарнамадан кейін сайысымыздың екінші кезеңі орын алады.